шақырып мына комментарияларды байқап көрсем, енді әртүрлі пікірлері бар. Соның ішінде мына бір Жанна Асылғожина жазған екен. Аллаға шүкір, сізде адам қазақта бергеніне сіз туралы айтып отыр. Бәрін Құраннан дәлелдеп дейді. Негізгі сұрағы мынадай екен. Бой өріс, ауыры жайлы және чакра жайлы көбірек мағлұмы болса дейді. Адам жеті рухына денесі болады дейді. Сол жайлы толық түсіндіріп берсеңіз дейді. Орысша ментальный және астральный тағы да басқа рухани денелер жайлы көп ақпараттар бар, ал қазақша жоқ дейді. Осы негізі ауыры бой өріс туралы айтып кетсең, енді қазақта жоқ дейді. Қандай жалпы айналып келгенде біздің мына діншілеріміз, ғалымдарымыз бір сөз болса, ой, мынау ол арабта бар, мынау парсыда бар деп шығады да, соған жабыса кетеді да. Себебі неге? Сол бүкіл әлемдегі ұғымдарды Мұхаммед пайғамбарымыз айтқан, мен бір сөзге көп ұғымдар сыйғызғым келдім деген да. Сонда әлемдегі бар нәрселер ғой ұғымдар, соның бәрін алғанда соны Құранның сөзіне тілдерін сыйғызып жіберген ғой, сол атау сөз қылып. Соны бірақ енді әр несі ел сол өзінің Құраннан ана сөзді өзінің тіліне аударып алу керек, сөйтіп барып түсіну керек. Енді осының бәрі жоқ дегеніміз, бізде бар бұның бәрі. Өте бойдағы атамыз айтып кеткен, тілімізде бар, мына өріс туралы, аура туралы. Себебі неге? Онда бізде соның тәрбиесі тұр да. Ең әлемдегі ең жоғары дәрежеде мына біз жеті өрісімізді қалыптастыру, соны сақтаудың тәрбиесі біздің қазақ халқымыздар. Біздің кәдімгі ата дәстүріміз деген өзі қазақтан. Енді мынандай қателік шығып жатыр. Қазір біз арадан мына масхабшылар алады да, бізді шариғаттан ау бұрынғы тек Мұхаммед пайғамбарымызға келген дейді. Бірақ айналып келгенде сол шариғаттың негізі Мұхаммед пайғамбарымызға Үкәшә сахабамен осы арыстан бабалар апарған. Неге? Ол шариғаттың негізін бізде болған, ол бұрыннан бар сандық тұрғыда, оның хақиқат дейді. Осыны апарып көрсеткен, сонан барып тіптен біздің баяғыда бағзы заманда біздің ол шариғат болғаны алтын адамдар табылып жатыр киімменен. Осыдан көрініп тұр ғой, яғни киіммен адам денесін қорғау, осы чакралардың бәрі алтын адам нелер тұр ғой, осылардың бәрі бейнесі тұр сурет. Біз әлі оған жеткен жоқпыз, ол жоғары дәрежеде ілім ғой. Осы дәрбізде бар, оны енді қазақты бірақ сөзбен кебін киген келмейді, кебенек киген келеді деп. Жаңа ментальный, астральный деген осыдан шығады да міне. Міне соны айтқан кебенек. Сосын үлдемен білде дейді сөз бар. Осы біздің өрістің аттары ғой да. Үлдемен білдегі біз киімге не қыламыз? Үлде, білде деп әр нәрсенің өз аттары, бұны терең зерттеп қазақшылағанмен де қазір оны біз қазақ халқын ұғынбаймыз. Сондықтан менің мұнда көп сөздер бар, оның бәрі жинақталып тұр. Біз енді қазір нені қалайда оны орысша түсіндіруге тырысып жатырмыз да, өрістерді орыстан орыспен аударып. Ол кітап жазылды, бұның бәрін мен айтып кеткен, әлде де алда жазыламыз. Бірақ енді Шәкәрім атамыз да, бүкіл Абай атамыз да мысалы адамдағы 72 мінездің қылық туралы нақты өлеңдерменен белгілеп кеткен, яғни 72 мына жындық қуат, 72 қылықты меңгеру. Сол 72 қылықтың соның ішкі сырларын Шәкәрім атамыз жазып, екеуін қосқан кезде қазіргі біздің сол өріс сақтау осының бәрі өзінен өзі шыға келеді да, дайын тұр. Енді бұның адамның жеті рухани денесі болады дейді. Иә, рухани дене қалай оны білуге болады? Рухани денесі деген сол біздің чакра. Енді мына орыстарда мынандай сөз бар да, из пальцев всасывает дейді да бірдемені. Көрдің ба, сондай сөз дейтін из пальц. Сол қазақтың ісінде тұр ма, саусақтың ұшынан. Яғни бізде бүкіл мына өріс, жеті өрісіміз бар сыртымызда, жеті қап. Соған біз сөзбенен бүгін толтырғаннан кейін Құранда айтар, көлеңкенің ұзын жағын өз жағыма аламын дейді. Біз жасты мүшелмен есептейміз. Сол мүшелге бөліп қойғанбыз, мүшелдік болады, тағы әрі қарай мынау мезгілдік болады, сондай өзінің несі бар. Сонда біздің мына қолымыз көбірек қимылдаған сайын қолымыздың ұшынан ана өрісіміз, бүкіл неміз, жеті өрісіміз бөлініп шығады. Яғни ол біздің көлеңкеміз. Дәл сондай, мысалы 3 жаста болса, біз 3 жаста сондай көлеңкеміз қалды. Сондай көлеңкеміз қала береді, өзінің қолымыздың қимылымызға бара. Бірақ сол көлеңкемізде біздің серігіміз ғой, сонда бәрі біздің бұзықтығымыз да бар, біздің дұрыс еместігіміз де бар, біздің сол жастық қуаттарымыз да бар. Бұл яғни алғанда біз енді қазір
адамды Құранда айтқан, екі жасқа дейін еміз көрек баланы, 40 кегенде ақылын жұмсамағанда азап берем деген. 40-тан кейін барып, біз осы көлеңкелерді меңгере бастаймыз. Яғни кейін қарай, біздің жасымыз кейін қарай есептеледі. А бұл жерде қазір қарасам, 40-қа толған әйелдердің жасы 70-80-ге қарай кетіп қалғанда, қартайып кеткен. Қазір жас қыздарын 25-тегі қыздарын 18-25-тегі қыздарын қарасам, жасы 50-ге кетіп қалған. Олар алға кетіп қалған. Қартайып кеткен. Бірақ керінші болу керек еді. Ана қазақта бар, 40-қа келгенде әйел қылық шығарады дейді. Неге қылық шығарады? 40-қа келгенде ол кейінгі жастағы бір көлеңкесін жалғанады. Ақыл толды ғой. Енді ақыл толды деген кезде ана көлеңкесін Алла Тағала қайтып береді. Қуатты енді біз өзімізден аламыз. Қуатымыз, яғни соны шәкәріміз айтқан, балалыққа жетті, жастық шаққа жеттім, балалықтан өттім деген. Көрдің бе? Бір рәуішті болады бала мен жас деген. Кәрі мен жас деген. Бір рәуішті болады. Яғни 80-ге келген кәрі менен анау бір 10-15 жастағы бала екеуінің кесі бірдей деген де. Себебі неге? Сол жастықтағы біз қуатпен келеміз. Біз ақылымыз толған кезде, бірақ енді қандай? Бұл жерде ақыл болу керек. Қазір қарап отырсаң, көп осы 60-тан 50-ден асқаннан біздің ана үлкендеріміз, олардың бәрі бала сияқты болып кеткен де, жігіт сияқты. Қазір шашын қайырып, 70-80-ден шалдар өзін бүйтіп, әтір сеуіп жүр де. Ол шікір, ол неге? Ана жігіттік кезінде қуатына жалғанды ғой. Бірақ ақылы өспей қалғаннан кейін, ол қазір өзінше жігіт болып көрінеді. Біздің елбасымызда әлі сол жігіт сияқты болып жүр де. Себебі неге ол жігіттік кезінде қуаттарын жалғанып отыр ғой. Сол кездегі анау керемет қуаттар, соған қуаттанады, соны қылығын қайттан қайталап отыр. Мені бұның жаңында сонда өз біз өзіміз қуат. Қайталамау мүмкін емес қой. Қайталау мүмкін емес, бірақ ақыл болса ол мүмкін. Өйткені оны бұл енді дінмен байланыс. Мысалы мен деді кейде болады. Кейде қарасаң бір жындылық мінез пайда болады өзімен өзім. Бірдеме қараптай ашуланып соған, сосын ойлаймын, неге ашуланамын оны деп та. Сосын бір жаңа сондай нәрселер пайда болады да, бір жастық сияқты. Сосын енді өзімді өзім тоқтатамын, маған ол болмайды деген. Көрдің ба? Сөйтсем, кейіннен түсем, сөйтсем, маған көлеңкелерім сол кейін жалғанымда, сол балалық кездегі менімен қайталағым келіп тұрады деген ғана жындылығымды. Сөзімнен де, ісімнен де. Енді оны мен нақты мынандай жағдай болды. Мен әйеліме бір күні түсімде көріп отырсам, маған келіп бір қыз келіп айтады. Аға дейді маған, мен сіздің әйеліңізге кірем дейді. Мен айтамын, жоқ, сен кіремей, сен дәретің жоқ деймін мен. Мен әйелім дәретпен жүреді десем, жоқ, мен дәрет аламын дейді. Қысқа көйлек алғам тізеден жоғары. Мен әйелім студент кезінде солай киетін деді. Сосын сонымен ұмытып кеткен, бір күні қарасам, әйелім студент кездегі өлеңін айтып, не қылып жүр деп, балдар күледі, балдар мен жер жеткен ғой. Мамама не болып кеткен дейді да. Папа айтшы деп қояды маған, мамама не қойсыз деп. Ана қыздық несін қайталап жүр да. Сосын мен күлсем, сен не мені мазақ қылып жүрсің дейді да. Сосын бүгін шақырып алдым да отырғызып қойдым, айттым. Мен осындай түс көргенмін, аян көргенмін. Саған сенің көлеңкең кірем деп айтты. Мен кірмейсің деп соң кірген екен. Қазір сен өзің қарашы өзің ғана, айнан ғой. Сен ақыл есің кетіп қалды мынау. Кәні өлең айтып, кәні не қылып жүрсің, жас қыз сияқты шошаңдап жүрсің. Ол саған болмайды қазір деп неғым. Сосын түсінді де, өзін өзін бастып, меңгеріп кетті. Міне осыдан қазіргі жағдайда бұны тек қана біздің дініміз, шариғатымыз, ата дәстүріміз болмаса, шынында қазір біздің бәрі мастанып кетті. Үлкендеріміздің қазіргі қылық шығарып жүргені бәрі осыдан пайда болып отыр. Тырнақтарын өсіріп, боянып, шалбар, қыз сияқты қылымсып, шаштарын неше түрлі бояп жүр де кемпірлер. Осылар неге? Бұрынғы көлеңкелерім. Міне қазір ментальный өріс дегенді біз өзіміз осыдан шығарамыз. Енді біз қазір 40-қа дейін мына жастарға сен ананы істеме дегенмен де ол неше түрлі қылық жасайды. Ол неше түрлі секіріп билейді. Сол қылықтардың бәрі кетті ғой, қуат қой, қимыл ғой. А соның бәрін қимылды біз жастар тәрбие бергенде айналайын ертең ана мына қылығың өзіңе қайтып келеді. Сондықтан сен мына амалды немен қосып отыр, ақылды қосып отыр, дұрыс сөйле деп, егер де сөзіміз дұрыс болса, өз ана қылық адаспас еді. Біз орысша сөйлейміз, біз неше түрлі сөйлейміз, боғауыз айтамыз, ол барады да дәл сондайға қылыққа қосылады қайтып келеді. Сонда бұны абай атамыз деген 3-4 жылғы әдеттің өмір бойғы жендетің деген. Қарасы, бірақ ол сөзбен түсіндіріп кетті. Яғни біз 3-4 жылда біз көлеңкемізді бөліп отырамыз. Сол көлеңкеміз өзімізге өмір бойы жендет болады деген ғой. Сені ақылың түземесең 3-4 жылға әдетің өмір бойы жендетің дейді міне. Мінекей ол жоқ дейді, бар ғой тұнда. Бірде қазақта бірақ бұл не? Мына айтпағанда мына пәлен, өріс, ментальный, анау деп оны айтпағанда тек санменен жаңа ақыл алтыда, ой жетіде деген сияқты нақылдарменен нақты-нақты белгілеп кеткен. Соның ішінде
Енді сол арқылы ақпараттың бәрі тұр. Жаңа рухани дене деп отырған осыны айтасыз. Е, осы дене. Енді онда мына негізі адам сыртында чакра болмай ма былай? Енді мына өріс жетіверсің, мысалы жетіверсің, сен неше түрлі атаң 7 жылда толтырасың ба? 7 өріс толтырасың ғой. 7 өріс толғаннан кейін ол сен сол толып тұра бермей. Қалай білуге болады? Жұмыс. Ол сенен сен білмейсің, ол көлеңке сенің босап келеді. Көлеңкенің ұзын жағын өзіміз қаламыз дейді Алла Тағала Құранда. Сенің көлеңкең бөлінді. Мысалы қазір сен көлеңкең күнді дейді, көлеңкелерге дәлел қылдық дейді. Күн деген ол алана күн емес, ол адамдағы 7 күн. 7 күнің сенің жанды, сосын ол шықты мінекей. Сол кетті ме? Кетті ол, сенің ол қалды сенің өмірің артында. Сен ол мүшелде қайтып келе ме? Ол дейін саған қайтып келіп соғады ол. Ауру да сонда тұр. Қуат та сонда тұр. Енді сен көлеңкең саған зиян келмес үшін біз не істеуіміз керек? Алладан нұр алуымыз керек. Көрдің бе? Мына құлшылық, таза, намаз оқу, осылардың бәрі үнемі бойды тазартып отырудың өзі осы көлеңкеге байланысты. Мына бізде мазхабта да, тарихатта да дұрыс түсіндірмейді де. Біз мезгіл-мезгіл соған жалғанып отырамыз. Мезгіл-мезгіл біз сол көлеңкемізбен ауырамыз. Сондықтан Шәкәрім атамыз айтқан, басыңа бір қиындық, жамандық не келсе, ол не себептен, не себепшіден деген. Міне. Біз өзіміз көлеңкемізден жақсы да боламыз, жаман да боламыз. Ол Құранда айтқан, ол неден енді қолдан бөлінеді? Қолдан. Сендердің бастарыңа бір жамандық келсе, оны ешкімнен көрмеңдер, өз қол екі ісімнен деп біліңдер деген. Міне. Құранда оны ашық айтқан, қол екі ісімнен деп бөлін. Яғни саусақтың ұшынан бүйтіп бөлініп көлеңкеміз шығады. Бөлінік. Ал сол көбірек бөліну үшін біз қолды көп қимылдатуымыз керек. Неге? Ана көлеңкені біз дұрыс қылмасаң еңбек. Қазір әйелдерде мысалы ешқандай бәрі дайын. Мына бүкіл кір жуудың өзі қолмен не қылмайды. Бәрі келетінен қатты сосын осының көлеңкелерінің бәрі анау жалқау болып бөлініп жатыр. Міне. Көлеңкелерінің бәрі әртүрлі немен бөлініп жатыр. Енді айналып келген ертең қартайған кезде, бұл неген кезде сол көлеңкелер өздеріне қалады. Оларда қозғалыс жоқ. Мына көлік семіру, жалқаулық. Міне, бұның бәрі мына Алла Тағаланың қос ғылым деген осы да. Ғылым үш тілде емес. Ғылым қазақтың тілінде, біздің өрісімізде. Бұны енді мен қазір қысқа нұсқа айтып отқан себебім, бұл ата жолының жазбаларында жазылды. Әлде де жаза береміз. Перлік туралы, өріс туралы, қай өрістің қай немен байланысты. Бой өріс деген сол жет өрісіңді бойы дейді. Бой жетті дейді. Мына қыз неген кезде, 700 толған кезде бой өріс. Бой жетті деп атаған. Ол біздің сыртымыздағы қабымыз жеті. Жеті қап бола ма? Жеті қап, оның сыртында 8-ші ақ қап болады. Ол жұмыртқа сияқты ненің ішінде тұрамыз. Арс ауыт дейді оны. Ал сол жаңағы жеті өрісіміз жаңағы бұзылды ма, бұзылған жоқ па, чакра жоқ дейді, жаңағы чакра бұзылған сосын ауырады дейді. Соны қалай дәлелдеуге болады? Дәлелдеуге болады. Бұны қалай байқауға болады? Бұны қазір мысалы осы туралы 2004 жылы мына Нигерия Кейптун ба, сол қаласында Нигерияда олар қуаныпады ғалымдар. Біз осы сол жылы біз адамның құпиясын таптық. Яғни бой өрісінде арқылы біз көп нәрсені мафлок дейді, алты түрлі сол кіреді екен, өрісті бұзады екен деп біз енді адам құпия сырын таптық деп жатыр. Сол сияқты сол өріс туралы мына қазір мына фото немен суретке түсіріп өрісті қызыл көк сарымен адамның мына көңіл күйін бүкіл несін бәрін анықтауға болады, ауруын анықтауға болады деп. Ол қазір бар. Бұл не? Бұл жағдай қазақта осылардың бәрі негізі тұр да, бірақ қазақта соны суретке түсіріп осыны дәлелдейтін ешқандай білім жоқ мінекей. Біздің ғалымдарымыз оны істегісі жоқ. Қазір егер де осы Америкадан сол мына кейіптен ғалымдар шақыратын болса, біз соларға әлемдік дәрежедегі әрбір не қылатын, мына Нобель сыйлығын алатын ақпаратты бере аламыз. Өйткені ол неге? Біз Құран арқылы қазір кез келген адам өріс арқылы сырқат белгісін анықтай аламыз. Кез келген дәлдеп жатырмыз ғой. Қазір бізге керек жоқ. Москвадағы Иван Петровты да дәлдеп. Осы жағдайды мен осы шәкірттерді дәлдеп не қылып тәрбиелеу арқылы біз Нигерияға дейін жеткіздік. Америкаға жете алмай қалды. Сол қазір сол шәкірттеріміз адасып қалды, жолы тоқтап қалды. Осы өріс арқылы қазір осыны дәлдеуге болады. Енді ол неге байланысты? Біздің туған күніміз, жылымыз, айымыз, аты жөнімізді беріп кез келген адамды не қылды. Осы мен 30 шақты ел билікті осы кәдімгі бой өріс арқылы зерттетіп жаздым. Кімде мысалы Нығмет Өлінде не тұр? Анадан осы айтылды ғой. Осы өріс тұр ғой бізде қазір соның тәжірибе жүзінен қазір амалын жасап жатырмыз да. Бірақ нәрсе біз енді оны
Өте бойдақ атамыз айтып кеткен екен да, жанды зерттеп жүріп. Әттең менде мына жанды көретін нәрсе болса, жан қаяқта болады деп. Қойдың басынан ұрып өлтірсе, қой өліп қалады дейді. Жүрегіне пышақ тығып алса, қой өліп қалады. Сөйтіп тәжірибесің ғой. Сонда жан қаяқта тұрады, осыны көретін нәрсе деп армандап кеткен екен да. Дәл сондай жағдай қазір бізде де тұр. Әттең бізге мына шетелдің дайын Жапонияның ана фотоаппараттарымен несі келсе, біз әлемге қазақтың осындай несін, шипалық нәрсін әлемге дәлдер едік та. Бізде жоқ, оған қаражат та жоқ, бізде мүмкіндік те жоқ, оны біз жасай алмадық. Қарапайым ғана біз қазір Петербургта тұрған, Стамбулда тұрған, мына Бейжіңде тұрған Кир бабаның жазбасының кітабын көшірмесін алдыруға бізге соған мүмкіндік жоқ. Сол сияқты анау Сайран қаласында соның мына отырар таппасынан қалған картасы бар. Кир бабаның жазудың таңбасы 550 жылы Осман тайпасынан шыққан ғой. Сол жаның таңбаның құпиясын біз соны алдыртуға бізде қазір мүмкіндік жоқ. Міне біздің қазір қолымыз қырқылып отыр. Біз қарапайым ғана қазір өш жерде кез келген ауруды, мейлі қандай ауру болсын, өзінің бір 10 адамды алып, соны зерттеп, соның әр адам өзін өзін емдеп жазуға болатын, соны әлемге көрсетуге, әлеміз қазақ халқын дәлелдеуге бізде мүмкіндік жоқ. Бір ғана сен осындай деп жүрсің, онымен не болады? Қазір бірде бір, мысалы осы көгілді терезен бізді шақырып, соны сөйлесуге қорқат бәрі. Қорқат. Қорқат. Себебі біздің сөзімізден қорқат. Өйткені олар өздерінде жоқты қаяқтан түсінеді? Ақыл жетпейді. Ақыл жетпейді оны түсінуге. Оны халыққа біз жеткізе алмаймыз. Айтады, неге телевизорға шықпайсыз дейді? Егер шақырса барады ғой, бірақ ана шақыратындар түсінбейді де. Бәрі түсінбейді, өйткені дұрыс қазір мінекей тілшілердің зерттеп жүрген. Мен сізді түсінген жоқпын ғой. Бірінші сізді түсірдім, сосын барып қасыңызға отырғыздым. Иә, сөйтіп қазір жесін, қазірдің өзінде мысалы сендердің өзің бізге дұрыс сұрақ қоя алмай жүрсіңдер да. Міне, аша алмай жүрсіңдер. Ал енді сендердің қоймаған сұрақтарыңды біз айта берсек, біз ана жындатамыз да халқым. Мына кісі не деп отыр, оттап отыр дейді да. Осыды айтып отыр ғой. Айтып отыр ғой енді, оны бармайды, жетпейді ғой. Аға, мен кейде ойлаймын, сізді КМБ-ға шақырып бір лекция оқытса ғой олар, өздерінен үлкен бір тәжірибе алатын еді. Өйткені қаншама жаңағы қылмыскерлерді алып қалатын еді аман, қаншама ауруларды алып қалатын еді. Таңғаламын мен, неге олар жетпейді? Ол енді мүмкін емес. Себебі көрдің бе, бұл жерде адамның ақылы неге жетпесе, сонан қорқады да. Өйткені бұл жерде жетелік саналы ақыл керек. Ал егер соны меңгеруші мына Масимовтан бастап, олар жалаңбас жүрмеу керек, олардың ғана қамшыдан өту керек, тазар маңдай көзін ашу керек. Ал ол мүмкін бе? Мүмкін емес қой. Мысалы 40 күннің ішінде кез келген ел билеушіні біз соны дайындап беру керек та, мына жетелікке жалғандырып. Осындай біздің амалдар қазір бар, бірақ сол амалдардың өзі қарапайым мына біз дін имамдарына, тарихатшыларға түсіндіре алмай жүрген кезде қарапайым халыққа қалай түсіндіреміз мінекей?